Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым. Сіздерге бүгін мен жалпы ағылшын тілінің мақсаттарын қалай қолданамыз. Күнтізбелік тақырыптық жоспарға оны оларда қалай жазамыз. Біз мысалға кейде түсінбей жатуымыз мүмкін. Не үшін оларға сан берілді, не үшін осындай код берілді, мұнан қазір мен кішкене нетейін. Міне жақындататын болсам, мынандай кодтар не үшін берілді, сандар не үшін берілді, және біз оны не үшін осылай оларды пайдалануымыз керек, иә? Оларды кезек-кезек былай қоя салсақ бола ма, әлде олардың бір тұру реті бола ма, иә? Күнтізбелік тақырыптық жоспарда бұл мақсаттарды біз қандай ретпен қоюымыз керек, қай мақсат пен қай мақсат екеуі бір-бірімен сәйкес келмеуі керек, иә? Біз соның барлығын мысалға кейбір жас мамандар білмей жатады. Мен де мысалға өзімнен бұрын істеп келе жатқан уже тәжірибесі бар мұғалімдерден үйренген болатынмын, және де осы YouTube каналыма сіздерге пайдалы болсын деген ниетпен, өзім сияқты түсінбей жүрген мысалға әріптестерім болса, сол әріптестеріме бір пайдамды тигізейін деген ниетпен қазір мен осындай видео түсіріп отырмын. Міндетті түрде естеріңізге сақтап, дұрыстап түсініп алсаңыздар, және де видео ұнап жатса, лайк басып, комментарийларыңызды, өз ойларыңызды жазып кетулеріңізді сұраймын. Енді мына жерде міне оқу мақсаттарының үйлесуі деп тұр, иә. Жалпы бізде оқу мақсаттары не үшін бізде жазылып тұр? Reading, writing, listening, speaking болу керек. Одан кейін use of English content қоса саласыз деп тұр, иә. Listening, writing, одан use of English content қоса саласын. Reading, speaking деп тұр, use of English content. Не үшін? Себебі. Міне, ол мынада болып тұр. Яғни input. Input деген бізде не екен? Қазір менің несін масштабын жөндеп алайын. Input дегеніміз ол жаңағы receptive skills, яғни listening, reading, мысалға тыңдағанда, оқылым тапсырмасында мәтін оқығанда, иә, оқушы не істейді? Оқушы өзіне мәліметті алады, иә, оқушы өзіне мәліметті сіңіреді. Ал output дегеніміз speaking, writing жатады оған, productive skills дейді, яғни ол керісінше бізге кері байланыс беру арқылы өзіне сіңірген білімді керісінше бізге көрсетеді, өздерінің сол білім дәрежелерін немесе сол түсінгендері бойынша бізге жауап береді. Мысалы speaking-ді айтылым айтады, writing-ді жазылым жазады. Жалпы өздерінің енді білімдерінде алған білімдері қандай, миларында, ойларында қандай ой бар оларда, барлығын бізге жеткізеді, иә, ашық түрде. Яғни біз input-та біз білімді сіңіреміз, output-та керісінше сол білімнің қандай дәрежеде екенін, мысалға сол білімді қайтадан аламыз десек те болады, енді сол білімімізді көреміз қаншалықты дәрежеде екеніне. Енді көріп тұрсаңыздар, input-қа listening мен reading жатады, ал output-қа speaking мен writing жатады. Яғни сіздер мақсатты жасаған кезде мына input-тан бір мақсат, output-тан бір мақсат, күнтізбелік тақырыптық жоспарда input-тан бір мақсат, output-тан бір мақсат солай алып отыруларыңыз қажет. Сол кезде мысалға listening мен speaking болуы мүмкін, reading мен writing болуы мүмкін, немесе listening мен writing болуы мүмкін, немесе reading мен speaking болуы мүмкін, иә. Екеуі екі жаңаға солай болу керек. Бірақ та listening мен reading, speaking мен writing дегенді алуға болмайды екен. Сол үшін бізде алдыңғы суретте осылай жазылып тұр. Reading, writing, listening, speaking, listening, writing, және reading, speaking деп тұр екен. Әрине, ол use of English content дегенді ол міндетті түрде қосасыздар. Сосын бастауыштарда мына контент деген бізде мақсат болмайды екен. Бұл контент мақсаты тек қана 5-тен жоғары қарай болады екен. Сол кезде бізде 6 мақсат шығады. Міне осы нелер түсініп алсаңыздар, ертең күні сіздер күнтізбелік тақырып жоспарлағанда немесе БЖБ, ТЖБ жасаған кезде де қиналмайсыздар. Сосын БЖБ, ТЖБ жасағанда тоже қандай тапсырма аламын дегенде, reading, writing аласыздар, listening, speaking, немесе listening, writing, reading, speaking солай алу керек. Writing мен speaking-ді бірге, listening мен енді мысалға listening мен reading-ді бірге алуға болмайды екен. Сол егер оларды бірге алатын болсақ, біз үлкен қателік жасайды екенбіз. Тағы да не айтамыз?
мысалға сабақ мақсаты БЖБ мақсаттарын алған кезде 4 мақсаттан артық емес дейді. Енді біз сабақта 3 мақсаттан артық алмаймыз. Себебі сол 3 мақсаттың кейде 2 мақсатына жетіп жатамыз, кейде 3 мақсатына бірдей жетіп жатамыз. Енді 4 мақсат кейде енді көп сияқты деп ойлаймын. Бірақ БЖБ алғанда 2 мақсат, ТЖБ алғанда 4 мақсатты қолданамыз әрине. 4 мақсаттан артық емес болады екен. Енді сіздерге айтайын дегенім осы. Егер де видео ұнап жатса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.